Kodu var ayı ama ya. Bir kodu şey mümkün bilmiyorum. Şimdi şey sekund mümkün. No, yakan şey bilmiyorum. Şöyle. Bir oyunda beni seyretmiş bu alayım. Uzman oyunda. Россия глупа. Это... Так, Раиль Мессинга, короче, крутой киім. Там сен берем қылыш нормальный. Сен орнында қалды ол ана. Орыншы ақыры сен. Наконец-то сохранился еткан. Менің мені батмайды. Рой хамында мен ишикни izlep berse. Moyşa. Ягултка барой үшін еске кірсен бе. Мені біріне керек ме? Сен оған керек болса. Меня клек, меня... Как бы по сути... Мен телегімінде үстен күні басып теге соғыстырған орылмай олардан сықызықмас. Я хотя бы броняны оқшықты бар оштыр. Бот тимерім бар мен ордық. Шул тимеріне... Жер. О, билем олда. Жібеті болама мені. Үйде қараңғы мында я. Ой, ағаш шеттірек бар ғой. Не, Керегін оғаш. Мында мен темір кирка, темір балта, охотничий лук бар. Керек ме сен ондай? Tuttu. Yoksa kim veriyor? Koyunlar diyor mu yok? Ben koyunlar da uyup barın ne kadar? İşke. Tekrar yanda tavuklarını çıkarmadım ya. Onlar bitti çıkıp başa. Bilemiyorum. Para hızlı. Уже kortlarını kul bildi mi teki seriyan? Ben uyuyorum ama uyuyorsa Yolur. Tap kalasa sorunga escape kalasa. Bu adamın çıkna. Başlar var. Sen yaparmaz mısın? Kaybolma. Сен жіберген видеоны қарадым. Рахал, Немсе? Рахал, Рахмет. на подвой. Sen çık oluyorsan oynayacak sen? Ol. Керек мейді бұл өбірлер? Так-то. Да? Ладно. Ну, просто не надо, и не буду. Все, орын шықты. Да, вот. Kaybolma çık oluyorsan demin. Да, не алмаймын. А?
Ойламайсыңдар. Yok, ничек ойлайсың деймін ойынына. Бірінші ойламаймын. Ол ойын турында бірде білмеймін. Мен сені сөйлеген емес. Аның лоры не, онан азына есінде қалмағаны. Ойлайшы қызықты көрінсе. Мен шуны күтемін, неше қашынып қалашақпын, бізден сатылсаңыз келесі ол бізде сатылмай шығалы керек болашақ бір әнде Түркия аккаунты білен ауырған. Çünkü Microsoft bizde satmayı bildirim falan. İşte kumar bitken gibi. Bunda kadar kumar. Bunda tabi kumar. Bu otunun tağırgan işke. Yorgan iş. Valla. Bir taşlık şey yani. Sonunda kalsın. Men Royland'da öyle işte. Или да, шундай. Вот. Ну, конечно, на стене сокоймакшимын. Вот. Да, парни, Era tuttu. маттыя. Особенно түгел. Да, парни, маттыя. Маттыя. Просто бізге мен, конечно, сен оламадық ештен ха Дискордта қойылып Илфатны құтырайын. Батыштан делебін түгел. Бізге просто теге рейдлар болғанда вақыт шуңа Илфат абай мына біздің үстіне сұрған шунда ойлашқан түгел ойлап тұрмай, конечно. Чтобы рейд уақытында жемел кетмесінерге. Нeden maddeden alып тұрдың? Рөл алып тұр. Ne gerek? Koyayım Муж өзіңе қалар, ол жеңнен салбай. Тролль бunda уже yok. Bu volta, конечно, мощный. Сабантыдан қойттың ғой сен? Жин қойттым ба соны тұрайын. Үйде отырам жинім. Ну, мен де үйде отырмын. Сабанты екі шай болды. Қойттың ғой деймін шуан. Что мен пакетлар жоғал ақыры. Қойттым мен сабантыны. Емеш шуды қойттым ба мен қолға? Ай. Қойттып келген ек. Потусил. Даю? Сабан тойға ішіне кірмәдің бе? Қойдаңын олтып кетті. Или қызығы сабантыны тамақта. Анда неркелері біздің ауылда постоянно болмаған ер
satışlar келелер. И біздің магазиндарда постоянно болмаған әйберлер сатылайын, онда түрлі ойыншықтар, мороженое тәмле. Үскештің олары да қызық түгіл. Килианда. Шығып әйләніп үйлесін-үйлесінде. О, ой, түрі мұнда екен, ё-моё. Кеткен томы. Кім сен отын керек ма, Равиль? Сен отын керек ма? Не? Намда не кірілсің? По одинға. Отын кісәбіз. Мен шығып өзімдікін боштан разложу. Андағы мен кірілсің, анда отын башында дофига болacak. Мында мешкә тұрайын бошта. Birinci portal? Бірінші портал. Но онда сюда тышқа шәп кетме, а то су көтерілді тағын. Ышқанып болмай. Кайфы өзі білен. Не қысқы ташлайм, мен келіп білмей. Неға әйберлерін ташлайм да кірем шында. Ой. Бірінші порталға. Және бірлерін. Мен өзінің отындарын ташлайм да қамнамда. Еш арапласын арарар, отамен орыным yok. Кірем шында порталға. Öyle. Tamam, біріншісіне по один деген отынамда. Sen нечеге анда ошаған ма сен? Тапқан көп ме? Давай. Бұл қазір саған броня бер. Другой ішінде. Ай. Шоң айтам. Соқмасын сен ая. Теган. Ну сен можешь шиттелік өрігі. Утілмәнің білен соғышма, Ара, шиткелік кеттем. Давай, қай мен сен отын кістелен бұрық. Ана отын кісте. Ой, жиіп барды. Üstüne otun şurasın. Ey. Bilmem. Öyle. Ben de soğuydu. Ama atma. O sen tabi kile. Sen at kaçtın. Ne otunla ne? Civa alsan. Kaymasında otsun da. Ey. Bunda gel. Bunda. Ey. Zırhak. Geleceğim. Менің бадане мощный да, если что, семья убегал, я параму то, что меня суға. Меня особо хапаки менің. Просто отындарын жейіп барым да, өзіне керек шақым.
Neçeden otan? Bana kopma gerek. Ne? Kapı. Ha? Yoksa. Ne? Bir şey yapayım. Bu biz ne? Rapçı var. Oşa başlı. Arada oşa öğretmeyin. Oy. Ha, sen vurunca İnter olsa ha boşaltıp gelir. Şimdi bu anıcı iyi alın da koy. Partalı şukul yapma. Şöyle gittim. Sıktım ya. Belki de чисто ошел в и все. Min металл тоже в этом стиле. Кора металл. Metall بالفك هذا. المنظيك. Sen att Phoenix gerek mi Elfat? Yok. Taşlı mı? Sibilerine kırıp gelimedim. Şibişlerinde. Буш, буш. Пшак. Местницкий нож. Seni de okladım Benim yok. Bilirsin, Osman'ım var. Yok abi.
Ateş. Kim beni tavuklarını soyup çıkan? Kim beni tavuklarını soyup çıkan? Bilmiyorum. Bunda uyuma kirleşinde Roy değil gane. Roy? Да. Симен тауқар бар симәдің мол алай бұл? Жоқ, мен кіргенде олар сойылған еді. Ничего бар су. Бұл құштар бар lan. Келген алып кеткенде өлтірген. Yok, uşaq жаңа бірінші этаждағылар барса да, сен екінші этаждағылар что-то өліп өткендер барса да. Өлмәгәннәр да не? Что-то суйганнар да бар мөмкин. Интересно, дивки пляшут ты. Bu жұмыртқаны қоймай, бір жұмыртқа. Ну-ка, келіңіз. Жұмыртқаны. Қызық екен. Вы почему шкалу? Балалар бетінде оштан өлең бар. Сен күнді мен шыққаннан ұзақ ойнамамысың Эльбат? Жоқ. Мұнда ошолар бар, оштан өлең айтады. Қайда өлділер дейсің? Қайсы жерде? Мына екінші этаждағы тауық бар, өлгендер. Точно өлгендер ме? Қошқандар ма? Қошмағандар. Әйбірлер жата ма? Да, әйбірлер жата. Бұтларында қанлар жата. Бірінші этаж... Қайсың ол вообще? Тепло. Да, екінші этажда, үсте. Сен жаныңда да? Ай. Анда бірінші тауық бар, остағылар дегесен. Остағыларын сойып шыққан, бірімін ит беремін. Ончик с камерге. Құштан? Ха-ха-ха. Білмеймін. Честно. Сәйелі, конечно. Шығарып жібермәгім онда білсінде. Жоқ. Uşаққа да көжіп бәрге. Дегенде де отып барайым.
Негізі анын ушунда эле кетели. Тоқ болмушунка. Алар өлгенler турсалар өлгенler нәрсе береу. Анда сен йомыркалар бар екен. Бар бір сөйлешасың журнал. Олар так жұмырқалары қуарға тиеші, том тыйыл, что анын жұмырқалары да жоқ, негіне барай. Сен таштап шықтың йомыркаларын. А? Сен таштап шықтың йомыркаларын. Жұмырқаны мен салып қойдым. Атыл жұмырқадан икеші беші қадалар өсешектер. Пакетлар жуаламын так. Интернет на USB модем аша. Ай, да, через USB модем телефон. Понимали. Так. Ошон лого айтышат. Что? Ошон подлога айтышат деп кой. Алло. Алло. Так. Нәрсе керек? Біріне сезмәрім да. Интернет күштім. Ну-ка, создание там минус черный металлан таваныз кес, ол мен қызық. Нож. Шақ. Правильно ше, сен өзіңе Кэтмен қоларасың? Конечно. Валентина. Да. Что мне? У нас режим и пока что. Ул Кэтмен 5 ағаштан һәм 2 таштан ясала. Все что. Вообще жеңіл ясала инде верстакта. Бірінші уровень верстака. Режим пожалуйста, миллион и я самый мощный. Тоқтай сон. Мұнда да. Тау башында. Сен кирка yok mu? Yok, бар, yok. Сен мына мұнда жерді түшіре алмадың да? Кэтмен білен. Ал түшір үшін не керек? Кирка білен қоздарға. Онда, онда қалдым, вырым не Так. Кирка білен қозыплы. Çırık. Bitti olmuş. Bitti olmuş. Bitti olmuş. Ненде ағаш? Ағари ағаш түсті. Там бізге напали. Әттегі нері, что ли? Летучие мыши. Қазір аудал керек, аудал. Рахмет. Что-то... Кузов турунан... Что такое?
монстрлар. Оладан сатша. А, деген. Уже обрывки. Опанларын тепшилер. Сенің нешінші уровень? А, наковальня. Бежінші уровень ма? Bilmiyorum para. Енді бұл. А, кузница наковальня. Anladım ya, прикол. Все, вообще жетінші уровень. А сен может нашел как раз нелер өтіріп шыққандыр. А, летучий мышар, что ли? Нашел летучий мыштар өтіріп шыққандардар может. Бізге күн ақырында нападали еще вроде. Все возможно. Я иллюстрирую. Мен аңладым бұл летучий мышларының приколын. Алар вообще не. Алар жылдар скотинаны өтіріп шығара. Или Үзәрі кішкене дәліп бүтін тишкілерден кіріп алады. Вообще әлі қойым бар келе мұнда. Мен үй ішінде бар келе. Кіре ол? Әлі қойларым үшін. Есімімді 20 не точно? 20 темір. И барлығы күші. Қаш ол 20 темірні мен неге шыға шақман? Өзімнің қалышқа. Бұна менің идені сәшейсің? Жерден әзірлені. Мен ол шайттым. Қалышымны. Сен көзінсі жинінші өрін төлін? Мен 5-ші күні. Сәлі жетмей мен мұнда. Сәлі жетмейсің мен мұнда. Саған жетмей. Все, менің қарлы темір бітті, короче. Опять я бомж. Сүйек әлменде вообще көп жиылған нәрсеге керек ол нәрсе жиемін. Бұл кожаный обрыв келіп ма ол екен? Жиып бармын. Ой. Ол менен нені? Черметні? Фикстен менің қалыш 3-ші уровеньда нормальный сияқты. Не? Так. Так. На. Әше берінсің ме? А? Жиде курятина бердің шы? А, я. Рахмет. Кім әлі сен? Ройль. Сені бір жемаққа беріп еген. Сенде ненде озық болған? Берсін керек ауып. Мен саған 5-ші бердім саған әйтті. А. Вакалынып батыр. Onlar. Güzel. Да bakayım seni evler mi? Boş. Барып шәнне что ли шоп келді. Кстати, хатан қарап шығам, мен тағын бұлардың көңіл шебелеріне. Үстін жауып керек, значит. Кімдердір мұнда шылы тауық шығарып шебелер, что ли, олар? Мұнсында мұна кәліге орын, хотя мұсында кәліге орынар бар. Мұнда үстәне мен жарық. Так, шебелер. Маршаннан.
болса кеттік ма неге? Кім әлі? Теге әфәндігі. Егултқа. Хәзер Волт на шпажке еще не сейлем келегеленде гүмбе походу кишер. Һәм тагын сәл керек. Суган кереген икән дә гүмбе суган һәм не волшебно. Вот. Гүмбе миндә юк, гүмбәне бетердем походу. Якын. Миндә тик гүмбе бар. Волт на шпажке соқлам һәм хуражилеге керек. Хуражилеге точно. Туган орлоо кое койдум. На Ягулта мы пойдем скоро. Возможно, сегодня. невозможно, а сегодня уже. Ну, мы хотели сегодня, но что? Вот сейчас Понятно. это. Вот сейчас еду, приготовим себе еду и зелье. У меня пока зелья мало. Зелье лечения. Iki güne bu maç başlıyor sonra. Хотя өлсем соғымнан валны көтереге. Стол парнокайын прирушили. Не? Алло, Alo кімні көріншелі? тауық. Тауық? Біз емірға таптық біз. Өстірдік. Блин, надо тут лимарқа беріп. Кітап каса башта. Да. Ул утепленный болға тегіш, если что. Ана ішінде ушақ. Так, огненный... Так, мұнысы точно керек ма? Уқлар керек менің. Теге... Неге сұрға әйбірлерім жоқ енді. Скидер тұрады. Батаралыны сырылай сұрға менің. Ингредиентлар жоқ. Да, обсидианный керек объем мало. Отравленный лес. Кто знает, игольный дождень. Игольный у нас. Еще. Бір. 2 штук, наверное. 2 штук болды. Projeleri jeyip bilemedim. Конечно же, мында yok. Bu не сделал бы. Hazırlık var mısın? Наша? Hazırlık benim var mısın? Ben kupme zeliye var. Лечение мы. Hayır. Бишь, ай, он еще бывает. Или уникамы. Mende 10 tilası. İşte şitten gene otsaq indi.
Конусыз. Білмеймін. Senin de ошолордуктар баргансың анда. Және де шомылар бар. Или неге шомылар ошап барам. Мен де ошол көтөрүп барасың. Несе ошол чаксаң сушканда. Ну, пока қарамадым әлі. Порожелер вообще бик сирек вообще. Öyle kurajilere kılsan jiyip var ya. Oşap barma. O bik ценный ресурс bunda. Estağfirullah. Böyle. Bu ne koyu hatlı baramında? Luga? Ha. Bunda уже қора орман эме. В принципе, зор территория инде. Может, шығар әлі. Ол құражайлардан бірі түрлі отырды болмай екенсің. Бірінде не yok меканы. Білмеймін, бұл не тұрады? Тіп. О, мұнда вообще мотор. Мен тегісінде мұнда екен күшіне ектебейме. И спаунды да жақында ғана. Ушундай тоо үстүндө. Ше мында мотор бар. Например, шахар түзүп бар. Там биринчи ойынча болса. О, таптым кустик. Ты бы никс кылы зараза. Белжелияға 8 керек екен да. Бір комплект үшін. Дешевый? Не?
Кура жилегім. Кура жилегі керек. А? Кура жилегі керек. Yok mende ha 11 oldu. Үйде бар жидеу. Тағын екен топсам. Вах, кімдер бақшасын тапты мен де. Тошында бақша. Қырында іті оста бар. Бізге бұл бақша, кстати, не возвышенный шундай тұра. Бізге де бақшаларына шулай керек. Көтеріп қойдық, чтобы онда түрлі нелік кірмәділер аның ішіне. Кімдер? Ну, теге не. Налет болған уақытта. Ой, Теге... мен екі түрлі тауым бар, нейін таптым. Спавнерлі. Вот мен бастырған орында. Бұл қора жилегі мұнда таулы орындарына үйелді бұға, склонларда өсіп қойды. Енді мен дерлер тош көрем. Кімдер келін бар? Ша? Mesela kemiğin girgenmiş, anda tamamdır yapamadım. Ya uğursa ne gerek? Şirka. Ой, неге? Надо не десін. Наша береге? Жаңа керек. Қорға жатымыз. Ой, че тұрдым. Броня берген? Только броня? Жоқ. Кремень. Mesela бергенмеш. Кремень. Көпме керек? Бар. Мұндаінде рунный камень. Пустой путник, ты добрался до последнего и самого беззаконного из 10 миров. В Альхиме воздух чистый, вода глубокая и прозрачная, а леса полны изобилия. Тебя ждут приключения, радость и слава. Мен ойлаймын, işte мұны қарасылы екі поселение таптым мұнда. Мен ойлаймын, бұл ойынна ойнап тұрғаштан білсің шей шақпан. Слушай. Корабльға отырам да краймераға барам етшік күтер шымдан астан. Так. Әйбірлеріңді миял қылықсың? Сен мұны ойнамақ шаласың балда. Бір-бір деп көтінде. Қара, мына мұнда мотор орын, ё-моё, мұнда вообще шикарный орын. Ну, кстати, бізге мұнда там бір база жасақпыла, бізден мұна ойақ қойды, не изученный бұндан вот жұртке пещераға неге мұнда портал керек жасақ барған мұна орында, чтобы күймелері білен мұндан ғана кетерге тегінен өлмес үшін. Че шапске орын? Шында погревал бар. О, бір күн бе? Шында кіріп шығарсың. Қойып шығарсың да. Ол бен теңіздің тегіна мұнда өт су. Ну, сен былай бар. Сен картада көрінешін? Көрінен, сәші білмеймін. Күн бе таптым. Не сәші? Никс құйрығы көкейме керек ма? Шу күнбе аламын, күнбеден еті көбірек ойда дегенде бұл шамбо никс құйрығынан.
Все, қойтам. Целый 23 штук таптым. Не, қора желеген. Үйде 7 штук бар. 3 комплект жасайлам. Жетер деп ойлаймын. Көптүрлі оқшау өрттен ба соның неде ойдасы бар. Вот лугада елесің, кем азырақ қапы берген ашуын ашап тұруға. Мен сиха луга барыр үшін эбелеріңні буфатыр үшін кіріп кеттің бетін дейге. Сонда бетінде бәрі-бір білесің халуға кетем, вот там мен керек выносливсқа ошамлар. Ну, айтмасы. Мен білмеймін, үйден мен точно лугадан үйге қойтам, или үйге қойтқыш мысалға бір қойып порталға кіріп кетем. Мұнда қозылмаған жел бар. Аны қозып жатмаймын де мен. Клад бар мұнда, клад. Мен бар инвентарда орын жоқ. О, имен. Miskin boğamdan soğuk oturuyorum diye uğraşıyorum, domuzdan oturuyorum. Onda şey şolayım. Tünde qorаңғыда мотор болу жағымтыла. Так, не понял, бизнес еще босс қалды, что ли? Отец гордый, благородный, летел огнем по небу, рассудок помутнился, грозно сковалось сердце. Ё-моё, Ильфаттан бар боссны істегендер. Прям теге ике таш арасына тыгып куйганнар. Килип кара неге спаунга. Булар теге попарок босптар, а вот намсы ник место просто тыгылган и все. Ну, видимо, яңа мелессаң тигізлеп басалар инде просто бизнекинде теге урын болмагач уже. Бизден 3 босс Ильфат калды. Ярат. Пес. Бармағын емес аны. Жоғын.
Бұл зелешіні сәркірегелі адаван чеккерегеннен дұртышын тәркімесін аты бәрім әлі. Ора жилеу керек. Ой. Шертіп ал керек онда. İşte это уровень. Блин, вау, еще попал. Зря oldu. Скамını zıplayayım. Плюа. Aslında пока şunu da sağlıklayayım. Bol çekmeyi. Boldan kuvvet yok bunda. Так, бродильный бочки менде екеуіне. Сенікі буш му Ильфа? Мен пока буш. Вот мен де не салып қойым, Ройлға болыр. Не ра? Ройл. Іштем ол жоқ. Үстен тоғыш кіне ұшады. Мен де бочка не салып қойдым. Основой медовых и средств лечения ол ее салават кештін өзің алдырсаң. Анда неше тұқшы 6 штук. Парман колбаски ішіне секірлекен. Колбаски доңыз беш, тапылы хан, батыраха. Еще тапылы қалсын. Суаным бұтышымы. Так, бұл наш пашкен тұр мұнда. Саманда. Думаю, будет что за элемент. Средний медовыходящий. Точно. Раль, здесь был мой, если что. Я кто первосна была. Узак жала. Ну, привет. Надеюсь, Равельный ошолар көптер. Ник, надеешься? Сен де көптер. Раль мало тучи. Ладно, отырып шығайын пока. Уақыт бар.
Люк. Şu tımon munda bir kodu. Мгм. Рояли нападает меня. Öyle öyle. Bakın ne kadar. Yaparım. Yavrum uçak. Мынымды басқаша сықпарлақ что ли? Ажақ оңайсыз бұлай вапады келіп мен айтқанда мұнша жасамақшы ем. Өзіме не қоймақшы ем мұнда. Ванна орнына кровать қойдым. Bu duşқа керек мекен бізге? Ол душқа білен башқа бионерлер тағын бір іздеп бола мекен енді? Ну, жаңағы сандыққа қойып қойын шunda. Bir жерге. И все. Ол не санақта тағыл тұра. Мен емей бұды. Өзім біле өртем мекен демен. Жүртме, мен жүртмеймін. Анда елінде ұйқыларды ташып жүресің. Как будто керейін ол. Менің все екі түрлігіне қолдан оқ. Көп мі? Бір 300 штук. Ой. Ну, 272 игольный стрела, хам 41 отравленный стрела. А сен антилук клык драуграма? Yok, охотничий. Анчанчы качество. Білмеймін. Мына сен қарайлы анау прочнысын. Сен бар қатлы. Бұл 150 шығара алмайсың сен, дашқа ташып жүресің. 150 akıllı drogra için nesi gerek alanda? Айтамын. Да, қараймын. Да, 10-20 сервер керек. Ой, мен сервер ғана yok. Boşqa bütün material var. Benim серебро бар. Gerekmesin ya, doğanlar. Так, появилась оксина. Kendine kadar gitmek şey. Сәмен тағын алмайм. Ha? Бізді тағын промисияға. Dağlar onlarla sinirlen dağımda yüzsüz yırtırıyorum. Böyle bir ultra bunu biliyorum ben. Ты koyayım hep batırı. Hani мен бұны отдых yok. Что-то я не помню. Не заслужил. А, во. Да, тағын жоқ какой-то перед да. Қойдыр. Говорит, вроде решу, что он мешает, что ли? Сен қоя кеттім дедің? Пішеніне отырдық қой. Мен de bakaya şöyle жығып қойған бүтін оғаштар деймін. Так. Колбаска. Ашым біті мен рагу üzerine. Aga bulamazsın. Çok doğuş çıkar bilirsin. Ne ragу керек sıraға. А, о, говорит, тұрдым сразу отдых нормально шыға башладым.
Леон bilen asılı kolamayım da yine. 3 yaşında. Пока buradan oturtmayayım almayayım. Бұл Fable'ның уже неше жыл шығар, хаман 25-ші жылға қалдырғандар. Табақлар. Не бар мı? Неме өдегелтілік шығар. Кучига тавлю. А вот цвет кожаные обрывки. Я улучшенный керек. Мен бере аламын 6 кожаный обрывки. Вот, пожалуйста. Ша, алып кел. Да. Ну, он уже передумал. Вот это на алка. Проверим. Бұл пешеннен и только враг фойда, походу. Яшменнен. Яшмен тұталса неше көрді? Потравим. Арпа мı? Или арыш mı? Арпа, походу. Пустой сандық бар. Сен сандық қарайсың ба? Или десе. Ралли сенің алдыңда кожаные обрывки. Вылетела. Сен тегі мазяканы не қарамамысың? Yok. Анда олар бірінші күн олдан сілмелерді еткен болғандар. Номай крас сілмелерді. Жаңағы видео, ол видеоны тұрып қармамы. Ну, короче, олардың серверлеріне кіріп, анда лавакастар жасап, серверлерін краш етіп шығып кетер. И вот понимаю, оқытында ол школа серверлері кіріп дегенде возмущаться еттілер. Оларға. Так. Интересно, пока я сейчас слушам қалыш білін жеңе аламан мекен? Оқына адам білесің? Вот мен могу. Әрәмет бәйін, анда сен әлләнде нелерің бар, шуларын алып келді, шуларын алып отыршынды. Жоқ, менен қалмады, все. Дай. Вот сен қылыш білән, анда, наверное, ну, есть шанс высокий, значимый. Что сен улесің, а вот мен там... Что могу? Сен. Ну, мен... Факт, это факт. Чында қалыш? На правду не обижайся, все. Мұнда секрет беру дегенде көтіне болға біле решает. Қалыш өсе. Нде сен анда парирует да білмесен сен. Вот. Почему қалышты? А при чем тут калаш? Ну, Парир идея қош берері любой день жеңіп бола. Если менің суманы в лобовой батсаң, конечно. давай парирует деп қара, сен. Күшті қылыш білінді жеңіп болмай.
Ну, bu kılıç falan нормально так. Не разносит. Блин. А, там нафиг медал БК летели не дофига дегенде. Менин просто орун жок. Ага барып мен керек эбелерди тошоп келген. Өлүшүп келмейт экен да мында. Мында бар постоянно экеулеп спавниться айтар. Любой уақытта келетін тепло. Екі штук қана бар, кстати. Постоянно. Хайван. Действительно, ничем это все надо. Шум біткен что деген. Біздің это есеткенде сен кішің что ли? Сен видео көрдің ба? Нені? Біздің это есеткенде деймін. Сен кішің жоқ что ли? Что-то көргенім. Hatırlamıyorum. Кішің біткен сен. Сегодня совершенно битый, что ли? А? Специально, что ли, ты делаешь такие вещи? Спасибо. Көргенім. Ол қалай Ол көрдің? видео. Şeyde bizning yurtning da kuzatib bormoqchi. Total называется. Men potraxa bitdi, ё-моё. Bu videonun 11.000 просмотрында. Ансаның bir iki saygına var. Она так-то зугурак версиясы бар. Ничего он да отчитывает. Так, мен станоктың 7-ші уровень еді же, да? Көзін станок. Саха ничего не Көшті ма? Benim замокқа. Что-то замок калина сошумаган. Башня алып калина. Ondan. Üskülü şöyle ne деген. Мен аны замок дейсем, менің үшін замок та бұл алау. Так, мен нәрсе тұрасым ана что-то көрмеймін. Нәрседір улучшайт я мана. Күштен саны. Я нәрсе білмеймін. Өте бір не жоқ. Мен әлі, кстати, караватын құйған қалайдым. Сен уже
Менің караватны занимать деп қойғансың. А, мен анда не ялгыш. Міне Нияз Газисінің караваты деген. Қаншық мында жақлаймсың? Что ты наделал? Вот да яман. Мен ялгыш бастым анда, мен да үстә мен отырмакчы емессің. Ой, сен мені үш жасап жүресің енді. Вообще. Бұл нәрсе? Уже бітті, что ли? Да, конечно, ол күнде. Или да сразу занять кровать. Какой кемсің? Да, А сен, кстати, точка возрождения, возможно, слетела. Жоқ, мен өзіме ғана қойдым. Короче, барып қойып келем өзім ғана. Ипине пішірттім да. Менде 8 volt ашпашки. Самосытный. 10 курятина, 19 колбаски, 2 рагу, 2 кровавая колбаса, самый кубоны слез, бля. 22. Аха, уже 20 толым. Ал кубрак. 28 ипи. 8 лук өсіп, қамбон жейде. Шаны мен көрем, вообще рахатқа шыққан енді, да? Жоқ, мен өзім левелі постоянно. Менің пешім білен қолданып жүресің. Менің железный стойка для готовки, менің прялка. Железный стойка просто мне когда сымай, меня надо меня оно еще толк планы. Тули. Мен нәрсе иде тұра, что ли, тоже промат шығарып қойдым мен аны. Так. Да сейчас мында в итоге уже что-то аномальный. Аномальный кузница какой-то. Точно. Менің еще бродильный бучкасындай біреу бір улучшение тұрғанда. Ашкедер реально вообще. Что за улучшение? Вот, көріп үлгермәдің. Деміріп қойдым. Малина. 10 штук. Кім таштап кеткен онда? Ройлсында шаманым оны? Ладно. Менікі бар. Кстати, Тут түшмей. Да. қима мындан тізебіз дегенің Ройлың иеміш айтмайша аны түзірге. Ну, менің стена Нормально. ертінде шыны білмекші еді. Біз же төлеген не? Соединить қана менің қиманың семьи білен. Страхом бұл еді. Ну, мне предлагал как минимум. Ай, блин. Дай мне слово. Так. Поносил. Ну, начнем с конца тогда. Вот. Сток для инструментов. Forge улучшение. Так, он без железа. Вот минусы.
10 televizyon kelgeymi? А yok у меня бот, это ё-моё. А на самом деле, большая накопание, что ли, кузница улучшений. Ну-ка, урамда yok musun benim? Большая наковальня. Зор. Символ суға атылғаны біліп. Урамда тоям, вот менің большая наковальня екен. Мастерскойдан, ё-моё, буквально менің бүтін тибальных сажырат мұнда. Айша бұл мұнда қызыл тұтты. Қоя қорға тегішмен. Орамда болға тегішті. Анда улучшениялар жақын болуға тиіс түгіл. Где-то расстояние болуға тиіс. Мында айтылған нужно больше места деген. Қайда мұнда? Ну, на войне, наковальня. Понял, ладно. Хал бітті. Ё-моё. Siz каменный тронның жасадыңыз? Каменный трон ясала қазір айтайын шек. А. Камнерис янында ясалау. Шкура волка, екі шкура оленя, һәм 20 таш. Кирәгән ул. Шкура волка? Онда жырақ түгел. Не бар? Сен видео жүгін. Кстати, аны не дегенә ясап була. Ташын. Таш идәнләренә ясап була. Қойыпмы? Қойып да анда аны таш үстенә генә қойып була. Мына тағам придется буферклар ясарга. Кузница 6 булды менде. Тагын сезмеймен. Нәрсә дисә анда да. Кем? Раил? Нәрсә дисәң? Просто қарап. Sen bullet ilişkiler mi hala? Hı? Bullet ilişkiler mi? Yok. Şkoda ol gerek mi? Yok. Gerek olsa bilem. Yok. İşitmiyorum. Şöyle işitmiyorum. Bek. Doğan. Nerede benim yok.
Кузнечный охладитель. Насы бар. Сян кузнец максимальный уровень қана шегесің? Наковальня. Бар. Кузнечный меха жоқ, что ли, менің? Да, кузнечный меха менің жоқ. Видимо, орамда болған, аны жеміріп кеткендер, паразитлар. Табақлар тегілер. Шону когда yok önde o. В смысле, над царями. Максимально уровень. С кем постоянно сена летишь, что ли, там судишь ты. Так, железный, железный. Возмущайся что-то. Так. Ну, пищ в кузнице... Прялка... Железная стойка для готовки. Не пользуйся мясом. Да? Мясо этого ничего не будет. Прялка там, пищ. Железная стойка для готовки. Валар, блин, спокойно можешь пользоваться. Так. Так. Ремесло. Биш шкура оленя, хам, 4 кереги. Понял. Шкура оленя. Смотрите, и пошло. Надо ты явно коим, что я не нахожусь. Мында тағара орын yok. А не улучшает, а шлифовальный круг тоже кузница улучшает. Ой. Наркелдейді мында. Неше керек сөзге. Походу мне придется был ящик на мотора. Может, не вот он. Мебель. Сонда понимаешь, да?
Куйган вакыттагынан икән ул кирәк дигән чтобы ул не булды. Чтобы аны кызыл жанмады. Или куйгачтын да условияларны кимдирге ярамый икән. Ишемеді. Алып шығанын да. Olsun diye. Все, жетінші уровень болды. Ну, видео, конечно, помещение. Купман бродит, ё-моё, Купман бродит этим. Братикті бітіргеш рөлге де айдырсың. М? Аңда болған екен, рөлге де айдырсың, аңда болған екен. Өзің жиғаш. Сен бір уақытта қойдыңандан оламын. Почти бір минут тұрайын. Orun taraf bilmem. Ya soğan Hüseyin. Şu şebinin şampta bir şebinin kapısı kimegen. Aşağı ballar var. Bilip parasan ballar. Öyle açlıktan kim yiyecek? Kaç alıyorsun? Olar onlar kimegen bir. Сен тауықларың өлген біле? Yok, kapısı kimegen ızlak. Тауықлардың. Bir şibinege. О, да айтам еше, деген нелер кіріп жүреді ғой. Нави станция.
Yok Navik- men Nabek vaqtına kirip qaradım anda yok ya. Bilmegenler ya. Nabek vaqtında Ya. ana bu Nabek geç. Ha, üstte iki kişi bir Apaçık. var diyen. Bapucu kutun tişlep gelgendir. Gelgen. İkinci sırada var iki kişi bir. Bu alagu güzelliğinin için. İşte. Ben sen matıga giremem oğlum. Ben burada 20 tur atıp yürüyorum. Hadi kaldır. Yüzüne bak hemen matıga yapsın bunu. Şunu sallayalım burada. Ha? Ne derdim? Döv giremem beni yasalım orada. Yasalım. Все нормально. Ha bu jeğenimi Ultra Edition. Игр на Тимбер. И на Салмарске улучшение. Прочность 200 была. Прочность 150. Игр на Тимбер. Тимбер менен. Не поступил. Даже игр на Тимберами. Согласен. Разделить. О, все, было. Болды зелье плюшіне. Рояль, наверное, барып алсын. Давай зелье орында. Кеттік ма? Мен түгілем. Ясап отырам. Серсің. Өзіме күшін лучше айтамын да. Дойрасың. А сен барасың мısın Райл? Қоя. Бос білен қайда жүр. Енді, аға. Қаланы. Сенің үшін Ананда бек кішілер ғой. Ананда фулне келешектер. И все. Оның қырық кетті.
Tavuklar mı? Ша? Топор. Ya İyi, bunu temiz. bir yapacağım. Ben de alacağım değil mi? Tavuklar. Мен тоғларға жасағаным жоқ иә. Мен айта алмаймын. Не? Оны жаза берген айтса. Tavuklarla global inşallah gerek. Mesela tavuklarla bir geçmek istiyorsun işte. Gazete olur. Yapayım. Da uşak gerek arkadaş. İyi uşak ne kadar kaplak koydu işte o oranda kalmadı. Hiç uşak yapasam yarı mı? Hı? Hiç uşak. İşitmeden anlamadım hakikaten. Hiç uşak yaptım. Ha senin bunda uşak var işte bu üstün altında o neşterler geçti. Bilmem. Sana yapayım diye. Tekrar koyun sen işin ya Maya. Sen iyi işin düşünmüyorsun. Bunda опорный болгарда на удивление баца yeşil sistemi var ya. Ну просто ты білмейсің. Ciddi mi? Benim вообще опорный болгарда sen bu bunda çıkılan bаца yeşil sistemi. Pes. Değişik. Ne uşak kardeşim mıntı gitmeyecek. Benim Mınamda bolsa da o. Mına bu orunda. Şaka olsa. Yok anlamında yaşasam. Anlamında. Üzüldüm. Anda zor uşak gerek değil. Belgine Hayırları. bir uşak jite. Просто анын келе кырыйын коплоп койгон. Сен ошо мышнап отырасың. Нейме? Мақағында жоқ ішінде. Скай? Мақағында жоқ ішінде суырып отырады. Мен жолун тепип турам. Ничек? Жолун тепип турам, бигенде сууга азыраак. İşte мына ким жимиреп алганмы үстүнөн ой. Что за дела вообще? Kim bunda bulanıklarını taşlap veriyor? Bunda boy... Kim Андыр өлтіреді аны. Boy. Типа енді бұлан иті вообще һәм мусор енді почти. Мен бірінші стакан қамында бір нәрсе керек мені. Orada niye asayım ben? Kadar güzel yayın nasıl? Енесі шуны қисындайын. O niye aşık veriyor o para? Anladın? Şu atlamayı bu.
Оны буын түбі что ли мен алмай. Қалай что бұтам атмай мынамны. Şey koy ya. Мынамды үске таба тау міне. Енді соғым ал батымда. Onu severim de kozayım. Тош. Мынамды жел міне. Үске таба міне. Қосылмай. Osqa mı? Ая. Мынау қосылмай уже. Ну, Хотя значит, yaramıyordur. ой, хотя мына үске таба міне бұлай. Evet. Bayağı hatlarımda cidden. Окей. Ya buldu mu? Bak, Şey buldum mu? bitti mi hazırlanıp? Yok, minezleri. Böyle üçünü şey bitirem başla. Видит новый предмет средней медовых растений. Ne yok şey birim. Bana işi bir şey veresin de. Işin onların восстанавливается ite. Orta eşmeyin. Ben слушал нахуй. Очень удовольствие. Senin Rail ilk Türk işi mi oğlum? Yok. Maçı. Hı. Так, Мать. Maçı. а у них да. Корабльда жүргенде бывай. С кораблем клем барабызым. Я понимаю, что Yok, корабль. катталашы. Не забывай тырышты, что корабль. Или нас что-то. Ну, конечно, или потом он обослал, конечно, но тем не менее. Нешсе? И потом, конечно, на нем обосрал, он сегодня повезло надо. Но тем не менее. Обосрал. Вряд ли все звучит, что ли? Ну шо где-то. Сегодня повезло. Сука, ну всем, наверное. Уф, меня ошуым бітәбет немного. Биттім мен, короче, тегеніне общай там пока что. Hadi құралар отылайын анар. Ну все, хажина мен. Жина башым скоро. Жеріне оттым, тош башы құйылмады. 9 штук чего? Штук. А будем у нас семейный, да? А, суя? Оказывается. Походу. Керек алырға отын өзім білем. Аздақ алырға отын. Или жетерлер. Тегінде қойдады. Ол Владинда біте ме? Каша. Нашу. А я? Да, Вадим, по-моему. Біздің место битвы.
Sen de. Çıkın. Эйдер ау көріп қой, ана артында сен БК ішілі бар, ана сол. Еще сен БК ішілі бар деп артына. Бепес. Мен порталдан шықтым мұна, янда БК ішілі напал. Корабльні жемір бұта. Больно вообще, пипец. Просто. Evet. Ha вот neni kullansam men tüge. Masa kastena. Sondan kütüle gelip olacak. Önümde altar yanında da var. Işık alalım. Болмады bu блин. Masa кастена қоғызды менен. Вот затырады ya, alttан geldiler şakallar. Ananız da barayım beyip. Sen şöyle şeyin olmaz karşıla be. Gite güzel alttan. İşi fulling alttan geliyor. Bir bakaya işe çıkıp kaldı ne хотя. От хай пипец тигрельментен соңына эльфа. Сам наплачился. Кайшер. Ben bakıyorum. Nasıl? Ben ağırga yapmak. Ne? Al. Ну, бізден машина оларға. Bakıyorsun. Сән шеймерға керек. Benim. Onda Мен- Ne de Мен просто убишкіне саған кетіп тұра аламын. Анары 2-3 tane. ne хотя бы usınsın. Выбор не усынсın. Kuten şremsin ha bu kayşer. Нападает, конечно, не, получай, хайван.
Bütün düşünme oldum. Maskasına kaçacağım olan böyle 20 kırık atalım. Kavuşta oturamıyorum ha. Senin di pорталда Мен сіз мен пока идеаль. В1-да сондай болашақ. Прямо анда түгел вообще. емарқа қойып, Имарға менде мен бере аламын. олардың көрсетілгесін мен білмеймін. Ташлайсың да и олар өте янар. Ну, жылы болса. Кафе алюминиум имарға. Вот, можно сказать, что меня она получила утреннюю. Ике жетіп тұрамын пока. Сен орның жоқ, да? Бар. Ага. Андар олар емарқа тағалар ма? Иә. Олардың ақша тұра керек місің? Керек. Нәрсе білем. Ұрлықтар білен. Қойыз, ал қоян оларға. Можешь үстереге? Онда ек үстіне үстіре тұрған еді. Можешь менің поле білен қолданырға. Ну, да. Лена. Любой ярлык или который ты особый. Любой ярлықтар. Да, полосына қанақы там. Онды янамай. Да, Ақамлықлаққа керек. Мәселен, суған, еще кешір. А? Да. Нельзя устаканка. Одна съемочная, блин. Когда Я забыл. Вообще, тілесең, өзіңнің бақшағыңа ясысын келсең, менен пропашник алып тұра аласың. Сен вообще отыртыр үшін пропашник керек вообще. Сен медь, анда еп ма? Бронза. Oldu mu? Bende кирка yok. Oğlum. Сен кирка yok mu? Сен бергенік түр ме? Қойдым. Пропашник. Міне, 5 бронзадан жасалды. Капа. Şimdi anda araba koyayımda. Именно олым бітіп да, пропашник. Сен ұрлықлар бар ма? Сен ұрлықлар берген, чтобы үстерге? Интересно. Или не там. Так, давай мы сейчас берем суған кишкер ме, яки нашадым. Қалқан. Ama Опа, Ильфат меня не сел, да? Ильфат! Куда ты шлялял? Мен хаманда Подходи, пожалуйста. Блин. Ну-ка, 30 секунд ушсам. Исен қаламын. о, Давай, суған берем. Мамана вишік тұрсың. лук. Сенің поледе отырып тұрған. Вот сен бір, ес суған тұртасың, ана саңа 300 арлық шыға шақ. Вот 300 арлықны отыртасың, саңа 300 туған шыға. Утөлділер мені. Пиіс. Зрашман. Әзірленіп біттігмен сен деп. Ильфат. Әзірлене башламаған.
Өзі мен ойын başından beri барармын деп böyle өзі. Мен өзімнің күштерімді шей башағым. Апашникні қайтарасың мен ше онара или тебя бұл шырға маңа есорға. Переверните, я хоть разумею. Наверное, я сам. Давай не saat 3. күтте бетінде уже. Біз бітерлерінде йорт saat соқыш шықпыз ма? Нәсе шейін сен адаш. О, Это темно. Почти. все жиынам. Так, ошалық керегінім я. Қалай күтасың енді мен де қайтып башқа болған. Дастан мен өлдім. Әлі барып evlerine olsa var. Hani halamcıydım ben de. Блин, қоя басты мен. Ей. Ана шарайым, көкейіме алдырмасаң сен сүйек не? Тупой кішідейін деп ужас. Ойғысынан бүтін халамны жеп береді. Любой filtр тұрғанмын. Туғанмын. Член любой еще. Ну, как хочешь. У меня просто не был так-то, как настоящий. Ну, нормально, нормально. Да, мында, конечно, вот слишком яқан болды. Вот хам вообще русмейшик. А? А что это было, что ли? Ну, усмейшик вот. Не көресің А, ғой? нет. Қайбірлерінде нужно больше процесс для русский. А что это тогда? На сешерге? Да. Ха, бірінші бұл менің, шой қалай. А, Қайсыларына орынште, шолар өсешек. Әткілері үсмейшек. Жоғалып кетті. это не было. Yandan sen üçün kilganını unuttum ben de. Sıra işe düştü. Это ж- Да. Рахмат, туған. Biz gittik qarab keldik.
Ай. Все. Так, ну, бүтін керек неме. Сен әзірмін да? А? Сен әзірмін да? Далее. Ну, я немножко очень холодно, без какой-то хамон. Значит, оңа жылу ұрын керек. Как поем по маленькой, уже Янында бұлыра дейшіней. Ушақ. Посинять тепло-то, это синий дух. Ну, шоның жанына точно. Вообще бітін жерде жылы бұлыра дейші ғой. Так что... Барым. Очень холодно, стран. Я рад, я ходил. Енді тепло деген не забырға тегіш. Тепло, Так. очень тепло, самое. Жұмыртқаға тепло деген. Етсо тепло деген жазылға тегіш. А сен попробуй не. Прям да тишек ясарға, чтобы ушақның утымына кірін. Такая, ну, тепло всегда ладно, все равно. Ну, хотя, ладно. Нормально. Так. Даша, әзір дейдің ме сен? Вуаль. Вуаль. Әзір. Сарайль, барасың біздің білен? Ну, давай. Тоқта, әлі шықма. Мен әлі келіп қойтам. Айбірлердің күлесі бар. Мен екі бүкай ішілі соғыштым. Дай, принеси, не дай. Юморка. Идем. Даша? Пошли. Мен қоя дейсің бе? Ну, там нет. Ищ. Мен командайш. Надо не. Бия қаншық шығырға дейсің бе? Все. Да. Мен секіріп қана жүрем шо. Вы не знаете, это не Равильдің киімі нормальный ма саған? Мұнда тегі смертажал бір ұқыста білмейшек маған. Бәрі жақтыр. Бұл мелец ол не шығарышын ын. Нашли. Ячменнан. А может, ты на ячмень первый самый?
Ой, Ячменьні равниндағы алдық было. Сейчас давай броня берик, что ли, хоть. нормально, Вообще нормально? да. Анда Ягултқа барсаң сен сразу өлесіңші. Бұндай броня білен. Білмеймін. Наверное, я на код точно жетірмесің, если у нас металл келіп шықсам. Сен еще порталны восстановить, что ли? Отылған емі? Yok. Ben koşuldım. Өзім үшін ең удобный орынға. Benim için это удобно. Оңайлы орын. Ой. Şubeleri var, zakoseler mi? Или yok mu? Мен білмеймін, менің үстіргенім пока юғалі. Бәлшкен. Шипелер. А? Шипелерні? Ne sırada? Ұзақ үсәмі дей. Uzağa olsun. İşte oturup barlar koyuyorlar. Da gittik mi? Ne kadar barın gittik mi? Жиені бар, қойды периметрді кезерлер керек болacak. Все, мен шайып біттім. Ладно, пока урамы Сен нені ал, 2 тотем. 2 тотем, да? Как мұнда 3-не уже қойдық өтін. Ладно. Басқа жүк кеттек әлмар ойланды. Оны тұрсаң біріншіден жығылып өлерген болмышса, екіншіден анда іші бұндар деді. Материал күші керек меймін да, мұнда не керек? Менем күш керек. Там илфатынықа. Массы кости. Массы кости хам ектер. Да, илфат шықсын да массы костіне жібермін. Это ол уақыт шағына берілді. Бар, так как сын самый мощный. Мен нара анда міне аламыз? Білмеймін, міне алсаң анда басқа шықтан бетін. Қалай керек, нені зорлықтан екен вообще? Bilmesen bilmesin de. Ладно, погнали. Бисмиллахиррахманиррахим. Бам. Бам. Прикинь, если зорлығы мұнда қатты болса. Ағай ол.
Чыга. Қойып, аға. Çıktı mı? Çıktı. İyi. Ha mına. Çıktı. Çabuk. Çabuk. Meni почти 200 хп. Зелья ішіп қойға керек. Ей, омай. Sen bende? Не. Мим полностью прокачанный лук. Так, мим мало лучше. Ой, я метеоритлар отабы. Кем de öldü? Royal de öldü mü? Сен белән бергә үлде түгелме? Ай, Ильфат порталым ватык, короче, портал. Менә молодец инде. Мен яшып хәзер порталны. Монда портал ясарга. Оста анда верстак бар, тоже оста. Вот үскәмен өйләрен җәй булса, маш остагына җәй өсәп барга. Так как мен илем бүтән үскәмен мен билсәң, аны толку юк. Син монда карават куйган идең, что ли? А? Кайда? Ройлга әйтәм, Ройл, син монда карават куйган идеңме? Мында үзем килдем просто. Үзең килдең? Да, Өчен порталдан килмәдеңме син? порталдан килдем. Ой, блин, камень түртелеп синде бу. Nasıl порталны Каптан. Ройл портал куя куйган. Минем полностью прокачанный лугом даже совсем берез генә наносит аңа. Быка яшер килде монда. Капец, метеоритлар быка яшерсенчә аңа барып. Нене портал Ройл монда ölüyor. Ничек монда кем минем җанымда үтеп китте? Походу өлгән булган монда. Утырды, мен Так. портал коймак едим. Утырды. Ulan ne сработал, самый бірінші удардан düşürdü вообще. Сен вообще үзең шундай акыл дип уйлыйсың инде, наверное. Мына кім білген, что ушундай. Кем белгән, сен бу не продумал шул. Монда бөтен баскычларында ваткан походу. Юк, менә таптым. Бу башка нидә икән? Юк, ваткан. Ватханы кім, понятно, что ваткан. Не до конца, конечно. Монда менә Я Ройл хапам Самый- барма. А? Ройлдан сөйлейм. Мына бака ешер итин ошып барсың, керек булса. Или сен оша алмайын деп. Ашамага. Эртеген өзүм тегенде сондук калып коем, ата менен анда ошоо бит. Порталның әйберләрен син Ройл алдыңмы? Нет. Камен менән ягул белән бу ташны кисеп атам, наверное, и шуннан наверх кыйла. И шуны җыеп алам, наверное. Ой. Аша білмейм. Техника. Білмейм. Техника. Я шуны ташникан, ну ладно. Будет тиран өзүм кызыккан. Ана олобоша хау күмүргәйме? На. Ана тоша. Кучон. Син монда Ройл все-таки әйберне алдың да? Кем? Порталның әйберләрен алдың? Алдым. Круто, мен сен неңнен генә алдым да. Сен бошка бирә көчле бир ошоп койнор эле да. Сен бодырыс жок кой, мына анда мен кирип чыгам. Бодырыс şey. Все, куйдым порталны. И яглут сразу в аттаны. Порталны мı? Аны куйдым.
Ой, мен сілер портал ішіне кіріп болсаң, что шеп ошарға. Пипец, такая ошо вообще. Резервный портал ясыраак коюп булат ишин. Запасный портал. Деме айтмакчы эми сеңа бир порталга материал алып, ну что-то соңуна уйландым да, может мосаң гана ошондой кыларым да и нормально болор деп. Думал, в суп попал. Тега не ворует. Тега. Саня, это в порядке, Саня. Тихо, Выйдем сразу, отбегаем нам сразу, чтобы жиберем от ошибок портал. Духовка еще на нее это. Индикатор. Ну, удар пошли екен. Ой. Ну, конечно. Засилил. Портал там вот то что ли? Портал очень. Рахмат лишь. Ой. Мына луплям тогда беспалевно. Ана бир рабочий керектер. Мен теги шук. А мен теги шукшулар суук барсам бир эффекти болушат мыйкан, а? Попробуем. Мен мында ледяной стрела блин, а там, кстати, намного лучше, ну, больше урона. Мен кеттим ал теги шук ишин алып келем. 2 раза пошел. Никогда алмадым енді. Сосын неге алмадым? Өзімен айта, анда юртманы неде құралдай. Су ұшырға барасың іштін. Малин жібер ату көл. Порталыны отты ол, блин, собака. Мен кіріп кана кеттем порталға, мен оттан отты. Сен изначально алар келді. Мен мына топор да бар. Алибарда да өзім білен. Мында бушур керек ме дейін, по сути. Сен порталына қоясың? Ішін тағын ватылды, что ли? Айтам мен порталға кіріп кана кеттім, оттан ватылып қалды кешілді. Не важно, не. Ты не починил. Кіріп кеттің обратно, что ли? Неше ватылды ол? Ну, не ватты, я говорю, ватты. Сен хапан көп мандырайық. Өзім гына шығышқан болсам, әбек. Лучше выры. Харам. Шағымды, ну ладно, соғыштарға дызманда. Ага, без портала, да? В смысле, без портала? Сен порталға материал барында. Қойтылсың ана. Өлсем. Можем корабльде келерге. Сен как раз соғышып өткен секелеуіштерді біздің. Все, қойдым портал. Жемірілгендір олға. В процессе жемілерілген. Анда сұрын сен алдыңда прям алды. Долетел. Успел. Метеорит. Пойдем материал. Ой, что-то подлагал. Тебе контакт задонатил, что ли? Блин. Мұның тәді Бір білмем. артынан итті алмай екен, қошытты алмай. Ифат, сен, блин,
Нишеп бу мята бурласы мени алтындан су сукмакчы бу. Неше урын бересің сен? 27? Bilmiyorum. Вроде нормальный бере бой. Метеорит ше. Сен портал жағынан жүрме лучше. Bu yoqqa табап келген ол. Ана вообще ол кете келиш керек мындан паталоннан. Сен огнестойкасы иштемесең? Скурбдейн мен. Кстати, не билем де. Ой, Iki. Bir. Royal Slash kaçını diyorum ben. Şitka yukarı şitka. Anın yanından da şitka. Нормально все. Жаңа улучшать насыңдар. Удар по почте был. Так, отойти. Кутунгана. Я папа ульдым. Что вообще ППС был? Sen uyuyor что ли? Ну, идемші. Bu uzun того ползет пока нельзя, пускай они отползет уже. Этерме көшен шығыз. Әкім бар онда да. Жоқ что бір кімде жоқ мұнда. Все, өзінің урнына того кетті. Давай шықса азы бұл. Отошел. Оғында кімдердің су ошау онда? Benim bilemiyorum. Bileyim ben sen Sen niye patava жүгірме, екінші қатава. Екінші патава отасың. Ha, 30 секундта мен зелье жеп барам и Şunu bit bu degende. Sıçtırma. Benim ihtiyacım var. Кому разбомбили. Kan bas. Sen patladı. Блин, чё не предупредили-то? Маскене. Порталға кірем дейдеміш. Мен кірдім, сразу метеорит білем. Вот oldu da portal. Потому что Ройлянда ол кеткен енді оның yanına. Tamam, bunu bilmek Ройл Ama kesemedim. нечаянно екінші қатава жүгіріп келе жетті. Да, что-то по-моему. Да отвалите от меня! Пиздюктар. Менің мында может анаңны оттан метеорит қылуға. От пипес бұл жақта еще бұқая шіріп. Бәле. Шығасың сен да? Da portal basılır. Портал атылған? Ну да. Так, мен ойланмын даха. Білме. Ну что такое енді? Неше сен үлесің сен оңардан шиш. Да алар түгіл менен мында алттан білесің. Не? Теге
Короче, давай портал на плей, не надо. Без разницы, какие у тебя там проблемы, да? Тихо, вот это все заварил, тихо и разваривай. Все, өлдім. Молодец. Менің алттан ике фулинг. Дубинг білсе ут білен. Білсе... Булдырасың сен, булдырасың. Ол фулинг фигня. Мені опять ана теге шибан өлтірді. Собак. Ну, шибін виноватын, ұмтылымсың. Есть, короче. Вот сен вообще даешь, конечно. Біздің әлемонда ут Мен бар. поражаюсь просто сильным. Мен сам поражаюсь лесом. Тихо. Так, меня шлем мой верни. Мне сейчас он нужен. Кім бойдасың? Все. Иди шлем. Хотя бы өзіңнің кінтігі. Саған темір шлем бердім. Мен бүтән шлем жоқ болсын. Өзің бронзовыйларыңды келді, киіп жүрмейін, бронзовый киімді. Нсе? Железный бар. Жоқ менде шлем. Не короче. Бұл не бірінші орын. Жақсы келем. Қой әмә, ал. Ташладым мұнамды тезеңдегі не алып оңығандарды. Бізді қоя бар екілі кәл. Қай. Не, P4, корабльна. Кем, Ройль, аннан корабльнан түш, короче, анам біле бармайды. Сексен қолақ керек. 20 смолот, 10 школовение, 30 не. Енді 30 қойын нее бар ма? Өзімнің кораблем білән барамын. А? Өзімнің кораблем барамдар мен. Өзінің кораблен үсте болса что ли? Өзімнің кораблем бар. Так, най, мысалы, портал қойыра керек анда. Шлемін алдың ма сен? Алдым. Сен қоясың. Дегенде почтилға секірген что ли уже? Жоқ. Ұят енді, ұят. Ұят ұлыраты еш. Сен не ішлеп өлдің? Мен де... Нәрсе ярамышты мен өлерге. Нәрсе мені тағын айыптаймын қыласың. Сен вообще наглый. Наглый, сен вообще ужас. Именно. Не? Менің... Ну-ка напомни-ка... Менің нешенші степень защиты? Вот скоро. Сен мені ғайыпларға хочешь все-таки. Мен сені ғайыптаймын, мен сені сұрайым. Сен де мен ішлеп өлдің. Сенде нешен степень защита? Аммеңді. Мен... Сіз ана яғылды жыл портал жанында жүртәсіз. Мен пытаюсь оттуда выкрепить, а вы... Мен айттым бейт. Үтін ақаран. Мен айттым, мен думал, что сіз екі кезде өлдіңіз. Шоң айттым, портал жағынан порталдан пока шапмағыз, мені олып кетем дедім. Мені олып кете башладым мұна. Ройль оказывается, Ройль аңа ұқтан ата башлады. И Ройль порталға табылып жүгірді. Хотя ол уже...
Хотя уже кеткен этеги өзінің үйіне да бар. И Ройль как раз портал yana бар. Onun içinde şundan üstüne meteor düştü. Şunun da bitti. Sonundan için şerit parası aldı. После пожарului. Сен мында ма әлі? Анда Давай. Gittim. Anda Benim şibi şıkkın. Benim şibi şıkkın. Bir. ya kime üstün şunda. Anda iki bolga degиш tavuk. İki tavuk bulganda жұмыртқа біледі. Benim bir çiçimir üstüne de. Надеюсь, ол кетмегендір. Бізден неше татайм әлі? барам. Onu kimdir uçurdu? Şibi şıkkın neydi ana öldürdün? Әстағы продукт бұл бит вообще не теге. Масса костей анда. Benim şibi üstten neydi? Şıkkın neydi? Yumurtadan benim ucuydu. Bilmem. Сен жетмен, походу, все-таки. Жылы Yo onu kimdir uçurdu pam. Anda. İngiliz tavuş çıktı. Жыл соғыттан өлгенді. Uçtan kimdir attı. Уқтан? Hı. Скелет наверное. Сенске жолған бар что енді. Bilmem şibi ahır sakal para kılımın. Bu жаққа келіп барым. Şimdi çözülden. Evet. Болсам мекен көртсіз бір заход білән нормально ішлік табылмай. Қойсын аройын. Қоя. Берма. Yanımdaydı. Benim içinde kamyonundan koydu. Şimdi de Не ішейін қоясың аш. Түйе мен. yani işte. Şimdi bir şeri bastıra. Yanımdaydı. Интересно. Так, қоя тоғы өтімен ойлап қоя. Там bir şeri kirap şöyle. Elimin sıvısını. Тағын келеген дағында екі бар бұд ешті. Şeri şarapın. Bir şey yapmayın. Кеттік ме Ильфат? Кірмеше тұр. А? Тұқта кірмеше тұр. Анда бәрей бұд. Бітімді. Bunu da Ha? bunu da А сен порталға материал алдың мұсың Ильфат? Алдым енді. Вообще обидно, бля, у него не ожидал, что так и Стыдно? Сейчас стыдно должно быть. стыдно, да. Ну ладно, вот я не пал жібердім да мен масса костюмі, все нормально будет. Анда сразу бармайбыз. Так. Қаша, Ройль барасың біздің білән, или порталдан кіресің? Senin ben varım ya anda ayrıcalıklar nerede? Так, бұл тұрған әлі. Kaçsın siz? Kaya kararıp P4. Подут. öldür. А я.
Sen ulaştın mı ben? Yok krem. Yok güzel. Tattın что ли потом? Tattın mı? Ben kapım. Adamın шығып жеткен екен. Ой, правильно, он сейчас драм. Так, Голем. Қалыдан да. Ильфат, ватма. дальше. Отыр корабльға. Күйле, аны. Ну давай шығар, мен келермін. Нүшкен шығар. Қоя беріс так. Сен шығармақшы боласың ше. Ну как круто это говорит разумно. Безумит попутный ветер постоянно. Шум айтқан енді. Да, мен алауыз. Все. Отыр. Келіп бәрін анда. Доктор. Рейлден подгон. Кибермув. А? Кибермув. Вообще вовремя. Да. Затащил. Минут. Да. В смысле? А? В смысле? Сен даже аңламадың да, дәшті сен. Мені геройство ясадың сенға. Не делишься. Сен бізге матери кішін бердің де, біздің не? Бізге жел болышты шығырға. Біз батқан екен. А кто заметил? Того не я забыл, он заметил. Даже корабль зачем это вышло бы? Мен решением тоже рабочий. Рабочий-то рабочий, но надо замечать. Да и случайно. Надо. Ну, мен толкнул. Стыдно, стыдно. Мен не ожидал, что шумына. Вот не болмаса, масса костей еще болмаса, точно шыққан болды. Но ансыз. Мен, кстати, мен аңладым, мен не же. Мен біткен еді. Мен ішмеген ем нені. Против огня. Мен шоң жаңа білдім. Мен бірінші метеорит сразу түсті, мен да түгілі. Ну, сразу уже метеорит түшкәш. Қанша? Ну, сразу уже метеорит түшкәш. Ну, сен броня просто слабый, шоң білем. Анда вы шоумен зельяларны бір алып ішіп мойып жұмсыз ішіп ашын шығарам. Ну, слишком читерный. А? Слишком читерный. Ничего не читерно, вот мен Үстіне және бүтін инвентарь тутырып қойдым да шу зельелар білен. Яна сен бессмертный боласың шын шиті. Вот мен фейблда шоудан келді. Хаппана киметарына ішіп барасың, хаппана киметарына ішіп барасың. Анда хаппан кимета Шура фейбл еще, а бұл Вальхейм. да іші алсың да күтіп алсың. Я, кстати, бұл екінші трейлері Фейблның шыққан көбірек ұшқады. Хотя бы шахар көрінді. Так что, ну, стилистика шу. Да, на тесімда бренде Камарик көтеріпсен, да. Именно спокойно өзім гіне ройль білен. А сен порталына шу есімді қоясың ба?
Әйе. В один. А я сен мұны шоқлы жері қапты қоясың, ана, ана ты корабль оны қой, ана нормальный орын. О, мені камару түрі уже. Блин! Сандықта қалған еш. Осы қалған. Құрталай бірлері. Сен бүгіні Ана, қанша қарам тұта дегенің, мен... Так, надо енді за порталом. Сен шунда ма уже? Блин, Ильфат, мына менің ұрттан уже білесің. Не Ой, жүгірі. таған уже жиған емнен. Топор. Неге вообще? Драугырлары. Уйсің драугырлары. Вот на отвлекайте надо. Реально? Камар. Мен мында нені алдым. Это белый камар. Мен сразу жырағырақ қоям, чтобы порталны вотмадылар. Шауып жеріңіз лучше. Я мешать мешаем. Чем? Там порталны вотмадылар. Охуенно порталны. Я бы сказала, что у него тогда камар. Все, қойдым порталны. Не чексін. Так, как пещерный портал. Yani бұлай бірлерін салып қойым. Егер ben сразу аламын. Отвали бока ящер, блин, сиңіне житмадан отман. Джипі бұл. Сен Ашуым шығын. культурно сөйлесе алмайсың вообще. Алмайм что онда. Бала дедім. Енді әйбірлеріні жип. Все, я ол тоже полностью не бостанай болса. Нәрсе? Я ол полностью бостанай болса. Неге білем? О, шикай. Сандықларда оқтар. А? Я бы шо за имя камар var bile. Сәп порталына сен үйден мүсің Эльфат, елі қоя? Мен мына келем әйбірлерімді алырға. Надо было шо за имя, но вообще он был приехал, не трудно. Йо, сен қалдың ма? Кәм, сен кімге айтесың? Сен айтым. Ну вот әйбірлерімді аламын, уже подхожу к вещам. Только меня так странно. А сен Раил броняң білән бесконечный әйбірлердің ортынан жүрмейсің? Мен Ана кеттім. того стоит ма? Он бесконечно забыл. Сен порталын қойдың ма, сен ма? Қойдым. Сен алдашма что ли? Үйде қойған. Үшін қайтып келдім мен үйге. Сен қойып келдің үйге. Неше кетеді? Үшін порталға кірдім да, кіріп қайттым. Сен что енді? Йо, сен порталын әйбірлер үйде қойған деп өйткені. Просто нет. Нұмсы мұнда портал ватылған еш. Шуның әйбірлерін жейдім. Ой, ямандан ішесің тоже. Так. Кеттім мен, короче. Қойыл, сен өлгім. Сука, түспелем, мұны қайнерға. Бисмилля. Так, пока лутал останавливаться идти. Блин, мимо метеорита. Ну, надо не сказать, что я не могу.
Тим бітім мұшын жатам мұны. М? Тим бітім мұшын жатайшымасам мұны. Мен мында суганда чечеклер үстү. Нишлеп туруyor хазыр? Все, суған үстен, суған үтмәнемелер, мен көрген. Суганда чечеклер үстү. Ал взрослеть, что ли? Öyle kapadım. Doğusып қалдық. Мен отбежал я. Я восстановился он. Как раз шаман. Но мен ничего 5% кеметтім. Сенің неге болса материалым екешкелі шүкіш жасарға? Бардыр мı? Можешь жасап келсің. Нормально кемет әбет. Benim kılıçta нормально kimdi? Вообще сен қылышына мен сезмеймін. Міне бара. Блин. Қалым бітті. 10 секундтан 15 секундтан мен қазір зеле жеп барамын да келе маңа табы. Готов. Мимо походу вообще прям зеле ғана құтқарып қалды. Менің ХП пикта 2-ге түшкен, 2 штук қалған ХП. Огненный зелье шамбет не собушный самый. Кусок на кнопке. Uşağı bir şey bulmak için böyle boşama betel çıktı. Ne gerek? Метеорит. Намела, ладно. Я сказал, что не стреляй. Я не говорю. Метеорит. Мела, ладно. Я bir kim buluşmaya karanda. Ben bu uşum. Luktan ata. Agilen ne oldum? Sebep daha oldu. Метеорит. Опять не. Барып қана жеттім өзінің Эверлиона ишул. Урганин, что ли, с ним? А? Урганин мы? Әйе. Айттым бит. Бодросты алдым деп. Прям Эверлиона барып қана жеттім. Метеорит. Как я ненавижу. Ладно.
var. Benim atıştı. Хотя бы синий спас. Yanımda birinci düştüler. Ooo. Vatan. Elli futbol. А сен япончасың. Әлен тагын тәке җитте. Барлығы жетmiş. Meteorit. Ненавижу. Meteorit. На фугу напал. Помогите. Yaşa koyasız. Benim buna bak. Nasıl oturan burada? На фугу напал просто. Ha. На команда. Помогите. Помогите. Ben ya bu nasıl olacağım? Bilmiyorum abi. Я, значит, Ortamdan gidecek. Мен эбеләрне алып киенә башладым гына. Üskeme meteorit düştü. Sık kora sünger. İyi. Kışı giyingenin kora oturma. Yok men kiyinә башладым. Meteorit. Барып суга керә башладым гына. Чтобы ут сүнсен дип. Online. Чебен төшәп Ой. булды. Meteorit. Ну bu şibin прям помогите. задолбали меня. Başımda kılıçlar. Benim hiç uçlar şu iki şibinler beni Meteorit. Sana çöp. Ben ağırı. Ama koyalı. Yaşa. aşağım bitti betimde. Что за hayvanlar sen? Meteorit. Ne yapıyor? Издевательство. Не посылал. Сейчас мы утром прямо молодец. Meteorit. Это что краина. Meteorit. Meteorit. Что за вот это? Портал на борта. Kim pardon oldu?
Барбекин гоблин какой-то. Фулинг. Да. Вот видишь, шел гоблин. Мен тоже там гоблин. Мана Ну давай, да мен тахамына шығып жетейін да, и мені орнына түскенше Царит. отырсаң. Ильфат, Наша. бірнеше şu iki şibeni utalıyım da eybilerini Ап alamayın кел. бит. Менің жаныма ап менің Келет, жаныма келет. ап кел. Шу екі нені дәрі шайта алмайсыз енді. Күпмі уйларға боласың, Врач осының ішіне іштеп қал ойлап, айтам бит саған ішіне іштеп қалу ойлап. Ол eybilerini келіп кіна жетем, оны тіштеп бітле. Тағын мені ғайыплейсіңіз Е. бля. Сені ғайыплаймын мен уже білесің, неше ошуына бітілдім. Неше тапқалар шықтым, 5 тапқал шықтым походу. Вот ошуым бітті уже ошо. Запастарым. И Жоқ, қалыңыз Жетпе. шындай бір егізде ішлеріңізді шап тұрды. Мен бір өзімді короче өлтірем мен бұл ягулты қызны. bütün şu ipiyim bitti mi? И Блин, өлдім әлі менің не ішмеген екен огнестойкость. Ульдың что ли сен? Да. Вообще пипец. Сен блин свежий. Огнестойкость. Ішмеген екен көрдім, блин. Вообще не надо его. Что? Ай, что это масса не шип пардон. Вообще ненавижу шибенерин. Қайсың шебен? Ой, блин, нәрсеге мына іштім. Benim ульдан орын değiller қабақта. Ана шуаны шунда көтеу ана. Аны келген. Қабақ. На, шеришь. Тебе лайк. Я отраву? Не надо, наверное. Тормоз var. Чё, нафиг? Ты музыка не хватит. Чё, моим да вот. Ой. Ортан екі шыбын келді. Сен алып на мой, неужели? Сен опять Жоқ, просто олар вообще жақында төли. Откуда ниоткуда. Вот на что iki şiben meni уже білесің, неше 10 минут davamında meni издеваться. Мен барып киімні киемін генә, точнее даже киіп те düşмін. Әйберлерін аламын гына, олар бір атлап тишерме. Ол жамында көтіп келе. О, şu оңайлы. Сен не қарасаң мұнда тілімнен күлешексің отқа. Мен даже порталдан шығып барып та жетмедім. Экранна отдали. И ней стамин до конца не трать. Алдар нелерге. Нелерге, ненде толку ұстамын. Перекатларға. Если мен әйберіне вот алам ғана еме, и киіне башлайым, киінгенде ол тормозит ол кіші. Тоқтай. И вот шо тоқтағаны уақытта икәулеп тішлеп, прям бір атла. Анда увернуться можно. Да, бұл менің атыма Вот келдім. аттан келгенде не көрмешсің. Шын ненавижу еще, алып отырайын бұл. Бірінші чит болса шоны. Мази. Алды мен еплерім.
Чё? Не так уж сложно было. Так, огнестойкость еще керек. Накинем, пусть будет. Ну вот таган келе алмай арттан. Метеорит, осторожно. Ильфат, құтқарады, пожалуйста. Утырали мына bu iki дебилні, а сізде вообще андайлық па, жақын тишігін görмей. Вот шу... Давайте-ка аягыз мында келегіз. Benim canıma bilemem. Мында келегіз, мында. Ha өлемін. Çok öldüm. Vurdum ağır kişiye. Birisini bitirdim, ikincisini kütüp oturam. Yana padayken. Öldürdüm ikincisini de. Oo. Allah rahmetler olsun sana. Dişleri ne koy. Examinlerini dişleri verip çağıran nasıl olsun. Ülke benim Meteorit. sandıkta bütün aşağım bitti. Я там кызыктышына упустил енді. Метеорит. Метеорит. Удар по площади. Да нахрен. Батя идет. Метеорит, осторожно. Несе бронзовый штанларын кидің бе? Какой-то или вот камера. Ну камера. Все. Ну как? Ущипан. А senin ilk yok mu? Bir şey birdemiş. Bildim. Что-то Метеорит, беги. зелезающий помой. Ну что, блин, зеленый ты ща мы. Ой, он забыл ко мне. Метеорит. Все, матчи. Он материт нас, ешь шоколад, что ли? Чередует. Bir meteorit, birinin uдар по площади, bir обжигание. Уничтожение. Ну, мне надо не по порядку этому было.
Теорит. О, мёд теорит. Не қинаманың. А? Не қинаманың. Мен шикара кеткен. Ой, добьем. Надеюсь, добью. Остальные надо. Разорванный дух. За это что оно? Поехали. Еще разорванный дух, сен да түшкен рол. Менде yok. Менде И то. трофей Ягулта. Вот еще білсем білмеу. Менде потому что тош білем заполнен. Ну, это трофей не білел, қалым. Менсе, сөйлеу. Өзімді қормаған. Голова мертвой короля, лишенная корон. Не, урна бар ма? Вот он. Олам. Бұл шүкіш вообще мощный, маған қуатша. Почувствовал ма, ана? Жана. Бұл шүкіштен күшін. Ну, примерно менің пушкады. Жоқ ондай, сен... Да, это менің 4-е качество, понимаешь? Ишпат, Тим рассекающий 113 милим. Чем рассекающий? Сен А? мұнда неше сағат суғыштан пока метеуіне өліп берді. Сен келдің на готовый. ХПС Сен келдің, бір-екі удар жасадың, мен кеткенше добивает. 5 Ой, тахан, міне, это все яды, қараман. Я демеймін сен айтам, то что мына бұл шүкіштің не... Сын, то, что мен әкірткіне, и что, мен ошықмадым. Суғы толы қуаты бәрі походу ана. Сен обычно неча урын перевел. Мана уроны вообще білесің дәрбәйші 35. Жоқ. Молодец, дәрбеші 35. Мен ештім, мен нәрсем сен айттым. Рассекающий 113 мен. Сен рассекающий, мен сен айттым, то что маған, скорее всего, керек дәрбәйші де, потому что ол скелет. Дәрбәйші 35-ні бере. И плюс тауған... Сен айтқан что скелет, это мен айтқан, что аған дәрбеші керек. Су... Вот стрелімді ашып қара. Обычно урон неше береді? Егултқа. Нормально берді. Жоқ, анда сандар шағайдың. Білмеймін, сондарын қарамаған. Давай стрелімді қара бала кел. Мен вот 80 обычно берем. Крик болғанда 180... 180 берем, да. Стрим уақытында өзіңнің стримін қарап отырасың ба? Жоқ, аңдамайын сен молотың яқшы. Мен имею в виду, что менің меч качанный особо отличаться етмей сенің не прокачанный молотыңнан. Если сен прокачаешь, конечно, он будет намного лучше против Ягута. Сен дәрбәйші шит ұрынды айтам. Ну, значит, сили білмесең. Анда... Ну, нормальный кеме тәбет. Анда ол неше ол... Онда оқ язу білем мешеға. Соққанда. Олай дәрін? Даған неше анда. Анда қызылады да шеғанда. Вот, қаралғой. Сен Райл евлеріңді алдың ба сен? Алмаған. Осы ойынға кірген, мен не отвечаю. Не отвечал бірінші. Қазір Нейма? Вальхейм? А сен вообще серверлі атып екен. Қой уақытта 93-інде білеу. Санаш? Обычный ма? Қой уақытта Амин 93-інде білеу. Бұлай 40-43. Вот 43. Да, сам Мика лучше, чем мен по 80 давал. 43, 67. Или неше. Мем 180 хадлы секреты. Ну, ладно, 80 все-таки мем не постоянно иди было. Мем у... Вот мем дайлған
Рассекающий 113 в скобках 54-88. Нашел 54-88 и бергендер дайм. А, ну 54-88 это как раз обычные не накушеты. Типа без бонуса. А рассекающий 113, то есть рассекающий, блин, 40 ребуса 113 бери. Короче, скелетлары қоржа шүкіш қамдайын. Ну понятно, дело. Он понятно. Скелетлары қоршаған то вообще мынау отонлар ей. Мұнда бүтін өңі жеміріп деген ше. Так. Он не для порекомендую. Это Ничего. Мунин. Это Муни? Мунин. Да, Антимуни. Мунин. Враг. А, Сколько Мунин. Мунин, ты имя? Тош. Да. Ну, Хугинның неге кім әлі? Әйткен еді мұнда. Әтігі Он. Брат Хугина бұл. Вот. Өзі айтқан еді. Это не брат, а враг. Что, враг? Да, врага. Мунин деген бе? М. Андай враг бар ма? мұнда кімнің өйбірлері ета Равеліні. Қояғып. Мынанда мен басып тұрған орында. Супер. Шай, іләбіз ме? Бошын. Менің тегі портал өйбірлері қойау. Десең парлай берем. Ну, менің бітпінде жасап қойған портал бар, ол батылды бетінде. Yana бірге бір Шунан порталды. пожалуйста. Сен хочешь тіге ресурстарын алар, да? P4-ға кіресің, О. анда шундай бар. Нашарай? Алло? Я там бірге бір пожалуйста. А сен курятнигіңнен неттіңмісің? Ясадым, так что сен все нормально будет. Ну, даже себе пусто. Не, Аша? мен ресурсалар керек, чтобы интерге восстановить идеп бара мында деген не ішінде. Кім Равел өйбірлерін келіп аламысың? Я могу. Мында нұске, мында киімлері. Ну, иде. Үйде екенін білемін сен. Келіп аласың мұны өйбірлерін. Менің уже келіп алынған. А бұл кімнің өйбірлері? Менің до семинала копать некоторые. А, ну Поэтому- значит узкая уже. Бұл кімнің өйбірлері? Нормально. Вот. Я не знаю. Ну, наверное, ты бомж болғанда. Сен броняң еще на нормальный броня. А сен қандай не броня? Обычно өзімнікінде. Понятно, короче. Кеттім мұны. Барып іліп қоясың. Барып аларлар аны. Спавна уже. Когда поймет. Ага, пока поймал. Sen жүгіріп көйлесің. Жеткене. Да, малины жоқ сен, мен да 9 малин жейдім прям спаун жанында. Үскәндір. Мен жүргенде жоқ ой. Олар үсә. Тұрғанға да барып та. Шул ике шибен арқасында білім бүтін нейім түшті әсен. Бұл екі шыбын бинағыз енді, кім болсын енді тағын. Ну, Ильфат, ладно, өлдім деген бір топ қарай ма? Енді блин, сен порталын ашқан өппен соң, ем.
Мен думал, что уларның тиме Ну, шектейді. ладно, Sen куйдың, nasıl- куйдың ана порталын, ладно, аны бағаным. Вначале тегісін надо было переносить, а не тағын бір портал. Алло. Сейчас у Вообще? меня команда семинария не лук. Узы. Сейчас я семена лука? Да. У меня этот лук, этот лук. Сен лук отыртқан еңіш, семена лук түгіл. А сен семена лук тұрсаң, сен лукчы. А семена саған керек, чтобы... Най. Отырға. Сен рояль келесің мен? Матер кішін көрілі. Ягуд кішін. Спаунал. Вообще, менде Hazır. яңа порталга материал жоқ еді. Hazır. Анда өте Портал шақыр. анда өте 2 портал керек қой. Hazır. Білген еді. Вообще бірнеше жоқ, что ли, сен? А? Бірнесең жоқ, что ли, неге? Ну, Порталға. аңа қойын тына керек кісерге. Ну, Оған проблем түгілшін. ядра сұртленген жоқ менде. P4 yanında var. Spawner. Ядра сұртленген жоқ менде. Ядер sorting алар үшін. Не? А? Портал үшін? Ядер sorting алар үшін P4 yanında спавнер бар. Анда білген ше. Стойки к огню, ко льду, к молнии. Вот это тоже неплохо, смотри-ка. А син, кстати, не? Масса костей. Надо кирять, не ври. Еш керек мейлі. Масса костей против Яглута. Уже Ну, молнии, блин, хам огонь, блин, сувал. Хотя она и ну аның береді түгі самого удара. массовый үлес қонды. Сен мана алдың ма? Сопротивление? Молнию... Мен мана алмадым. Неге алмадың? Мен пока ектер тұра. Ну, по сути, бізге вот қазір неге барғанда как раз мына шул керек тілді енді. Я купал. Туманная земля. Все же думаю, масса костяняка более полезна будет. Бұл күш керек болашақ бізге ана теге бобойларла соғышқан уақытта ғана. Мен шолай ойлаймын. Космические силы Ягута. Потому что олар магия белән соғышалар. Күбесе физический урон бірлесер. Тағын 2 бос қалды, ё-моё. Моделируем келер. Подземных палатах деп ойлаймын. Бұл скелет наследил. Скелет дракон наследил. Мансадан матерь деген. Шо. Мен болдым, наверное, ордым. Bu evren ince recept açılған соң. Инде рецепт açılған Кстати, на себе там кусок. Надо просто это новый материал, она что-то... Фонтан светлячков. Вот. Нет, Привлекает надо светлячков, которые Тауыққа постоянно берген семенаны. Ше? Семенаны тауыққа берген. Шибелерге пока керек мен. Вроде как. На глазах менің өсті тіркен. На глазах менің өсті. Ну, главное, күтте өсмесін. Мен өсті азыр аңар берен тәді. Ошондай. Мына тауып, боится. Не қорқау. Аңа салқын походу.
алып кеттім аны. Мен урама шықтым, прикинь. Қара қоямын. Мен білем, дұрыс шыққан. Понятно. Че? Фанталама қойдың ба сен? Жоқ әлі. Короче, треба. Материалдарын алдым. Голоден. О. Намыртырда. Мен Қоя қойын сен. Маған уже келді. Светлячок. Ну-ка, как анчик тут? Туттум я. Я жіберді мен оқшы бітам да. Вот телефон. Аңа икенші тауы керек деп. Бұдан ашли, но аңа зря жоқ қошқа шағы. Голоден деп қойып язылғанды просто. Курочка ряба была у меня. Курочка ряба. Теге не оғашы бармасында Эльфат? Телевизионна играла серия. Қой оғы, мен бар еуді. Мына что? Вау. Эльфат. Енді летучий мышь келген мен. Жәмә? Mən deməyim. Deyəm. Qara. Свет светлячка эффект. Надо едан весь положить. Светлячок жем. Мә бұл сен, бұл разорванный дух сенікі, по идее. Что у тебя по идее? Ну да, шлек тоже, это получается, шига по одному, наверное, должно быть. Фонтан. Мен білмеймін, сен керек менен так-то. Сейчас я срослый. А? Я сейчас не срослый. Что-то оңлап бітірмеймін, сен микрофоныңны. Мен тоже мне бұндай едірмей тұртасын ке. Оның үшін керек ұмташ. Бұл разорванный дух, һәм камнері сияндап көру керек. Мен білмеймін, ладно, блядь. Ульса керек. Пока сана қойсеш олықтырмын. Вот мен то Қайтарымын. Обиташляны да užužinę. Наша? Сен тауын ол ашы нені зря жоққа просто. Вот ашы, но пользасы жоқ. Ну, Сама- просто голоден еді. Ну, голден деп ол көрсетеді, что ол ашамаған. Вот. А если ол ашамаған, то ол ашамаған болса шибилер шықмайды, короче. План. Екі тауық болса бірсі жемірқау сала башқа жағайнанлары. Ашатсам. мен то орын очень дождь. Уп, короче. Хамбар не радуются. Дәші қоя қора. Но менен басқышынан қара. Дәші не? Факел қойдым с магическим огоньком. Это все, что с ней хотел показать? У меня өзімді білем жин. Молодец. Соны тұрды. Кому-то Соны тұрды.
Kardeş Elif atlağında şu Elif atla Ana öldü. mantın şaman oturdan şaman. Rayın ne kadar neyler. Sadece tamam. Yanında senin kurt kadar oturduğunda. Neyse aşağıda gidelim. Sen аградиясың. Бұл светлячоктан факел с магическим огонем ясап болады. Тағына шыққан елі. Тағына сервер бой. Bilmiyorum вот ne yerine olmasa. Вот светлячка бар. Магический огонек, который проведет вас через самый густой туман. А, точно, свет светлячка. Вот он. Bir штук серебром var şunu kullan. Бәсетсен тыл. А? Сым. О. Житкеш. Че еще надо? О, свет светлячка. Ясадın mı? Сонымен де? Вай. Yo алар бит менә адым аграда алар бит бош өтірмелер аларны. Курс кіребімні. А сен нешік кіргендер шаналарында вообще? Амал нишіктер кірген білмеймін. Наха мен аларны аградил, чтобы өтірмәсін. Мен вич түгет, конечно. Баналар келейді. Ну, мен айта алмаймын олар анда калалар ма хата танышалар нешіктер әлі қойған кіргендер ол. Yo tahan yumurka direl. Ödümünün bütün sürülü bitti. Қаланғы түгіні саған онда. Сен анда салқын бе, сен тауын боится деген. Сен урядник не жизни способный. Это мен бит потом аларны приласкал, да, потом все, алар куртмай башладылар. Вот мен Современныйлар ол. менің тоғларына даже приласкать не надо. Олар радуются жизни и все. И этим все сказано. Когда кіріп аларны тағын суып шығам, олар будут радоваться. Бұл светлячки, кстати, очень вовремя. Наверное, суып шығып там. Ну, в принципе, анда можно было вот не білен да елігі. Фонарик білен да. Светлячки очень вовремя, потому что у меня как раз идея освещения сыра керек еді. Мен анда әлі дурацкий факеллар қоймақшы едім. А мына вот бір нәрсе соларға керек. Мен тұрған нормальный вот келіп шықты. А бірінші этаж мен вообще нормальный. Мында да бір жақты болсын үшін деп қоям да. Екінші этажынан нары освещу. Я вообще шаблон. Вот то алан бері вылететін осы. Да, это да. Правда, үстегілері мен шерттері ұтмай. Олар да. Айық. Үшеугіні елдер қамын шерттер. Или оларға тош бен акырат мекен. Так, бұл кухонный утыр білән что-то надо придумать. Қоя іліп қойырасың. Мен үстегілері нешеттер жұмықы да салынар. Икәулеп бұна елдер қышқырындыр да.
Royal'ga yumurta verir misin? Ну, 2 yumurta bereyim. Tamam, vermedim. Poka. Өзім собираюсь, мына бұл Эверны переделать, да. А аларға, кстати, прям мына вот іште болса алар ісіне мініп жанып өлерге могут ма? Білмеймін, мен оқыған неде жазылған еді, что от қапланған болуға тиіс. От не болма? А? От не болма? Кстати, сен татам фулингенше дегенің беш, короче, біздің. Бешеу. Там фонтанлар керек болса. Типа фармингтер үшін. Бетішуларын. Не помню. Бұл да нормально шыға, музыка басып бек. Негіне кіда кебетім мне. Шол. Светлішек и все. Бұтан керек ме? Да. Менің бұтан соғышты Лично маған қазір керек. Вот ині освещать үшін. Ол параңғыда ғана шығыл бар. Светлішек бар. Так. Короче, наша үстіріп, бірінші суғаныңны үстіре қоймайсың ба? Тобы анары в будущем ырлықларда болды. Бірінші ырлықны қалдырып тұрасың. Не, талқыларыңа. Сен, не, курятникні нормально тіріп ясып қойдың мұсың? Сен, кстати, доступ неге де жоқ, не, ушаққа. Сен, не, жаңа беріп тұра керек болашақ. Бұлтын. Аман жаңа тұрсын жын. А мне надо, он на первом тоже. Ол біткеш дауым саласып. Ага. Не забай, сен бұл... Десем да қазып қойдыңсың. Мен тош қозды. Сен вообще не... Теге Мында көпмі ташлар, которыйларына шағыптар. Бұның қасыруына сен жер қосыйсың. Мадасы сен шамай сен үші тие қатауға жел төлем бола дегенде бұяқа сен бұяқтан қалайсың анда. Шүгіл өлілер шүқылы анда. А вот қошам месен айтқанда сен дегенде нені клад ізлеп шүқыл қалжағандай ма? Сен тоже дегенде күлдің күнен. Ол вообще ілі қойайын. Сен лі қоя қырылдағанайын, тоже. Бұл мұнда суғышқандан да негенде ешмеш өтешек. Қаплық бар мын тақта білем. Но мен ол ұшы етмешек, навал бұғышы шақ, шында түлтіп түшілесіңдай бірісі бұяған кіреген көтеріп қойды. Ладно, Ардумен, давайте пока. Давай, пока. Пока. Сау бол. Қайыл түнер. Әмлетшілер.
Aybeler tekende kaldı. Arı olmalı. Gruplar жоғалмай жүр бұл қайдан? Öyle yok. Не киім киіп жүре бересіз ғой? Не киім киіп жүре бересіз? Сür киген ен жүр ғой. Ona ben ne jibaldım çıkıp şu. Yok, kiyip жүре бересіз вот на шығыр алдын. Ha, uzunluğu da evet diyor. Abışına uzunluğu. Жаңа тауымыз жұмыртқа тұрып мән. Мені көкесі оғанда. Керек бола. Икені алып келем. Тау өлмәйді ме екен ағаның анда? Что-то он не то делает. Өлген. Ульген. Семена лука ята. Тәріп неге. Сонда ғана қойып жүрейін. Семена лука. Ой, мен даже ұнтқан жол выглядит екен. Сен ташлап қалдырасың, что ли? А? Ташлап қалдырасың, что ли? Ничего ульген соған. Мұнда салқындыр, наверное. Yok, мында огонь деген. Ну, что-то тут не так, наверное. Мында огонь тоже. Бұл огонь түге обычный ұшақ қана. Очак түгіл біздің кіпек. Мында қараңғы түгіл мүкен сыңсышкам. Мен бір тәрізеде бар, оның бәш тәрізесі. Тәрізесі болып қара керек. Утына бар ма сен тәрізесі қойады білемді болса. Мен утын жоқ болса өзім білем. Сен шектілі ясарайын. Сен сандағына да қой просто. Боится деген шомкале қойып қарылған. Олта что қарылған. Вообще бізде емен, немінде. Разрослись дегендай. Үйлер зорайды. Матырылған яшып өтеміз. Вышло ишигіні ашып жоқта. Астан не қызыл кавер болып қойылды. Олдың сен? Енді атысталып что ли? Сен бұл жүктенден тұра шемеймін. Көргеннен ішіне бөлім каверін. Меня бұл саңа ничего не напоминает на меня выбор. Не замечал. Ты ходынан алдың что ли сен? Жоқ. Это пещера, да. Красный джут. Мынаны салып кавер.
Мында теге нелер yok. Вертикальный. Баскычтар yok. Қайда жоқ? Уюмда. Чин жоқ. Деревянная стремянка ма? Несе? Деревянная стремянка ма? Совсем есть. Ди басқыш. Вертикальный баскыч yok. Баскыч менен ул киши туфтарлайын. Деревянная стремянка? Ну, Ну, 4-й ішінде строительство было сделано. Алло. туфта дейм, туфта. Жоқ тебе что ли, они что-то. Ну, жук, ну, жүн, Жин жоқ. жүндей бір төгіп. Жылаватты. Ya Royal bilen oynagan için etmişler bir tane. Başka süre sülemezken. Ну, да. Жаңа өзіңе нешіктір неприятный түгіл ме қошан? Неприятно, өзімді Ләнди сөздер. Тоқтамас Вообще, екен. вообще не сдержанный екен. Қолда талмайсың екен вообще. Мен сепет etmek şeyim istiyor. Шығып кетсе оғыздан замечательно жасады. Как это так можно енді оғызын есе шығышын контроль етмеске? Как? Да мен ол шибендер білесің. Ничек. Шибін виноват енді, конечно. Это я не виноват. Это все виноваты, ну кроме меня. Сен шындай. Ол шибендер де реально шындай мекелем. Реально. Жоқ, мен біріне етмеймін. Білсең, Шибендерге. вот анда стилін оқыласаң соңға. Ну, Білем күлешексің. Еш тапқыр мен де күлешекпін, конечно. өлдім. Сізден күлмеске.
Нужно больше камней. Уже то, что, блин, ё-моё. Теге ягылып чыктыгына ең бірінші етіліп мені соғып ташышласа деген. Ну, раз уж он ошондой звук башлап койгондар, алар должно быть уж продумали. Коюп курган парка как минимум я. Кстати, я не первый раз вроде как видел. Матерный бірінші тақырып гуляние бывает. Ничек курган бар как метеоритлар ата екен тұрып курган бар как. И все вроде ооздан атусын там неген курганым жок яғни. Ну, короче, внешний вид, типа, просто, блин, как выглядит и все. И метеорит шкәнін біледі. Но я говорю, что что-то вообще хатырламайм. Білмеймін, я говорю, екен. Ойламадым, шундай болса шыға екен. Шықарын жей. Мен жеп алайын. Ішіне жейдім уже. Олар копиться етмей бывает, да, біреуіне. Она, кстати, язылған не деп. Вот привлекать светлячков, которые в основном приходят ночью. И она в основном деп. Бірнәрсе стал шығармын екен. Каким-то шансом. Походу еще күні келе болғайсың ба? Бір түнігі. Что это значит? Ишни там можно и поспать. А ёк, келе таған шо. Там пролетел мимо меня. Он где-то был. Прямо келе. Менікі ертерек келе ағыр. Ну да. Или мен просто ертерек жия башлам. Секенші болды. Нем oldu. В общем, или вот бүгінгі мына соңғы түн ішінде? Бұтын үшін.
Наға сеңа келсе, сразу екіншісі меңа келеді. Келдім я. Мен қарайым, келем. Вот, күтем. Еще-то жоқ. Алтау. Не қояйын. Вот мен келіп жетті, жетіншісі. Біреу білен işte. От маған жинешті келді. Болды бұны öyle. 8-шісі келді. Ya doğru geldi. Olmuş şekilde. Bakalım bir tünge onu girer bu. Мен екімі да күтіп тұр екен. Gittik mi? Evet. Araba. Büyük. Aha, çok onun şekilde. Мен 11-шісін жедім уже. Ана келмей сашты. Burası beni kutmuş gör.